5-ші маусымда Жастар сарайы ғимаратында сағат 10:00-ден 18:00-ге дейін Қостанай облысы мемлекеттік органдарының басшылығы азаматтарды қабылдаудың бірыңғай күнін өткізеді. Анықтама телефоны 57-50-84. Облыс әкімі денсаулық сақтау саласының тиімділігін арттыру басым бағыт екенін әркез айтады. Әсіресе ауыл медицинасын дамытуға мән беру керек деді. Федоров ауданында бұл ретте ауқымды жұмыстар атқарылуда. Аудандық аурухана қажетті заманауи жабдықтармен қамтамасыз етілген, ал дәрігерлер үнемі тәжірибелерін жетілдіріп отырады. Елена Құлмұхамедова Федоров ауданының тұрғыны. Біраз уақыттан бері сырқаттанып жүрген, дәрігерлер ота жасау керектігін айтқан. Алайда ауыл медицинасы әлде қалай болады деп екі ойлы болып жүрсе керек. Ал Алматыдан тәжірибелі маман келеді дегенде, мұндай мүмкіндікке қатты қуанады. Операция өте жеңіл, сәтті өтті. Қазір өзімді жақсы сезінем, дейді ол. После операции. Отадан шыққан күйім осы. Ауданымыздың медицинасы дамып келе жатқаны қатты қуантады. Оның үстіне Алматыдан білікті дәрігер кеп жатқанда, бұндай мүмкіндікті неге пайдаланбасқа? Барлығы да залалсыздандырылған, әрі талапқа сай. Ал ақ халатты жандар өз жұмысын жақсы біледі. Қазірдің өзінде жаныма келіп, қал жағдайымды сұрап тұрады. Бұрынғы ауыршандық енді байқалмайды. Федоров аудандық ауруханасының іргетасы 1967 жылы қаланған. Сол уақыттан бері біраз жұмыстар атқарылған. Ал гинекология саласындағы ем-дом шаралары 2018 жылдан бастау алған. Содан бері тұрғындар алысқа бармай-ақ осы жерде қажетті қызмет түрлерін алып жүр. У нас был проведен... В данное время сейчас продолжается мастер-класс. Астықты өлке Қостанайға өз тәжірибеммен бөлісіп, басқа маманмен де қосымша жұмыс жасап, өзім үшін пайдалы дүние жинасам деп келдім. Кірер бетте расымен де антан болғанымды жасырмаймын. Өйткені бұл ауданды толығымен қамтамасыз етуден бөлек, білімді мамандардың жиналғанын бірден байқадым. Олар іс-шараның барлығын ақылдасып, бір төбе болып атқарады. Осында болған екі күнімде республикадағы ең жақсы деген ауруханалардың бірі осы деп айтар едім. Мұндай жобалардың берер пайдасы мол. Данияр Жақыпов жоғары санатты хирург маманы. Ол гинекологиялық ота түрлерін жасайды. Тәжірибелі дәрігер Алматыдан Федоров ауданына арнайы келген. Екі күн аралығында 10-ға жуық ота жасапты. Оның айтуынша, ауылдық медицина қазіргі күні дамып келеді. Заман талабына сай жабдықтармен де толық қамтамасыз етілген. Біз ауруханамызға танымал хирург Данияр Жақыповты шақыртқан болатынбыз. Оның қатысуымен бейсенбі күні 6 ота жасалды, ал жұма күні 4 ота түрі қарастырылған еді. Біз үшін тәжірибе алу өте маңызды, өйткені қызмет үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Әйел адамның денсаулығына көптеп назар аударылып, оларға жасалатын қызмет түрлерінің де шеңберін уақыт өткен сайын кеңейтіп келеміз. Негізгі біздің аудандық ауруханаға біраз ауыл тұрғындары келіп қаралады. Осындай қызмет түрлерін ұсына алатынымызға және пайдалы болғанымызға өте қуаныштымыз. Десек те жұмыстар әлі де тәжірибе жинауды талап етеді. Федоров ауданының құрамына 13 ауылдық округ 49 ауыл кіреді. Бұл елді мекеннің жағдайына назар аударылып, ауыл тұрғындарының жағдайы жылма-жыл жақсара түсуде. Айта кетейік, мұндай ота түрлері бір жылдан емес, 4-5 жылдан бері жасалып келеді. Әлия Құлтанова, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.